Жамбыл облысында 25 жылда балалар үйінің саны 3 есеге азайған. Қазір өңірде бір ғана балалар үйі бар. Онда 150-ге жуық бала тәрбие алып жатыр. Дәл осы мекемеден 300-ден астам түлек ұшып шықты. Солардың бірқатары тәуелсіздік құрдастары. Олар Қазақстанмен бірге өсіп, қазір азат елдің азаматына айналды. Бүгінде өрендер түрлі салада еңбек етіп жүр. Мереке қарсаңында сол жастар түлек ұшқан жанұяларына келіп тәрбиеленушілермен кездесті. Өз ақыл-кеңестерін айтып, білім алуға шақырды. Айта кеткен жөн, балалар үйінің түлектері мемлекет қолдауымен 100% жоғары және арнайы оқу орындарында білім алуға мүмкіндік алды. Біздің халқымыздың көзқарасы деген өте дұрыс жолға түсіп, бұрынғы енді салыстырғанда енді қалдырып кететін. Қазір ондай мысалы мәселе жоқ. Бұрынғы жылдар айтсақ, 200-ден аса бала болатын. Қазір енді біз 100 баладан сәл асып отырмыз. Сондықтан ол да жақсы.